Ұлы географиялық ашулар әлемді түбегейлі өзгертті. Оны толық әрі түсінікті түрде былай сипаттауға болады. Әлемге әсері: жаңа материктердің ашылуы. Еуропалықтар Америка, Африка жағалаулары мен Азияға жаңа теңіз жолдарын тапты. Бұрын белгісіз жерлер картаға енді. Сауда жолдарының өзгеруі. Жібек жолының маңызы азайып, теңіз арқылы сауда басты бағытқа айналды. Еуропаға алтын, күміс, дәмдеуіштер, жаңа дақылдар келді. Отарлау және империялар. Еуропа елдері жаңа жерлерді жаулап алып, отарлық империялар құрды. Бұл жергілікті халықтардың өміріне үлкен өзгеріс әкелді. Мәдени алмасу. Әлем халықтары арасында жаңа өнімдер тарады. Еуропаға жүгері, картоп, қызанақ келді. Ал Америкаға жылқы, сиыр, бидай барды. Ғылым мен білімнің дамуы. Жаңа жерлердің ашылуы география, астрономия, картография ғылымдарының дамуына түрткі болды. Қорытынды. Ұлы географиялық ашулар нәтижесінде әлем бұрынғыдан да тығыз байланысқан, бір-біріне тәуелді кеңістікке айналды. Бұл Еуропаны күшейтіп, жаңа дәуірдің басталуына жол ашты.